de zoktan bari yaratkan Allah Teala mahtalar olsun. Onun ardaqtı iyisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar olsun. Onun izni ergen sakabalarına, ezgilerin izni ergen sizlerimin bizden Allah'ın rahma merimi olsun. Bugün kasiyeti cumada da salatan kulçuluk ibadatlarımızda Allah subhanahu teala kabulga metirden olsun. Bugün vaazımızın tahırıbı nefsinin türlerinin onun terbiyeliği yolları. Adam balası жақсылыққа, жамандыққа әрдайым бейім тұратынын білеміз. Және сол жақсылыққа бейім болған, өзінің мешітке тәрбиелеген, өзінің ізгі амалға тәрбиелеген нәпсі, және бір нәпсілер болады, оның тәкаппарлыққа, қызғаншылыққа, мақтаншаққа тәрбиелейтін, жаман әдеттерге тәрбиелейтін нәпсі болады екен. Осы нәпсіге қатысты Аллаһ Тағаланың Құрани аяттары мен Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның хадистерін, ғалымдардың сөздерін келтіреміз. Аллах Таала Құран-ы Кәрімінде Шәмс сүресінде 8, 9, 10 аяттарына баяндайды осы нәпсі туралы. Бұл нәпсіні Алла Таала жаратты, адам баласына берді жаратылысын. Адам баласының барлығына нәпсі бар. Пайғамбарларда да нәпсі бар. Осы нәпсіні Алла Таала берді. Құранда айтып отыр оны Алла Субхана Таала сіздер мен бізге ескертіп отыр. Алла Таала айтады Құранда: "Нәпсіге жамандық қабілетпен тақвал қабілетті қасиеттерін берді" дейді. Арасында нәпсі тазартқан кісі ол құтылды дейді. Ал оны кім жамандыққа тәрбиелеген болса, бұл қор болды деп Аллаһ Тағала баяндаған екен. Нәпсіні қабілетке берді. Қандай қабілет? Тақвалыққа жақындасаң, тақвалыққа амал қылатын болсаң, тақвалыққа бейімденеді нәпсіңіз. Ал егер оны жамандыққа тазартпай жаман жолмен жүретін болсаңыз, бұл қор болды дейді, олар оның нәпсісі дейді. Сондықтан Алла Тағала сіздермен біздерге осындай бір нәпсіні жаратты. Бұл бізге Алла Тағала берген үлкен бір сынағы. Қасиетті Құран-ы Кәрімінде Алла Субхана Тағала аяттан нәпсінің мынандай түрлері бар екендігін білдірген. Осы нәпсіні Алла Субхана Тағала сіздермен біздерге ескертіп отыр. Ол нәпсі деген не? Неге берді? Осы нәпсінің Алла Тағала үш түрлі қасиеті бар екен нәпсінің. Біріншісі, жамандыққа бастаушы нәпсі болады екен адамда. Жамандыққа бастайды екен. Бұған Юсуф сүресіндегі мына бір аят дәлел. Юсуф пайғамбар алейхиссалам айтқан: "Нәпсімді ақтамаймын, арасында нәпсі жамандыққа бұйырушы" дейді. Әрдайым нәпсі сізді сыбырлап тұрады, жамандыққа бұйырып тұрады екен. Оған бір дәлел нәпсінің. Екіншісі, нәпсі деді сыншыл нәпсі дейді. Өзін сыншылып тұратын нәпсі. Бұл жақсы адамдардың бойына табылатын дейді ғалымдар. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімінде Қиямет сүресінде былай деп айтады: "Сөгіс беруші сыншыл нәпсіге серт" деп бастайды. Өзін өзін жазғырушы нәпсіні сыншыл дейді. Өзін өзін жазғырады бұл нәпсіні. Неге мен былай істеп қойдым? Тәубе етіп өзін жазғыратын нәпсіні айтады Алла Тағала. Үшінші нәпсі деді Алла Субхана Тағала, бұл мутамаинна нәпсісі. Алла Тағала Құран-ы Кәрімінде жаны жай тапқан нәпсіні айтады, орныққан нәпсі дейді. Жақсылыққа, Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның нәпсіне орныққан нәпсі. Алла Тағала Құран-ы Кәрімінде пайғамбарларда нәпсі бар. Біздің Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның нәпсі орныққан, тазарылған. Алла Құранда: "Ей иман келтіргендер, тап таза болған орныққан нәпсіге, көңілі толған нәпсіге" деп Алла Субхана Тағала Құранда айтқан. Бұл тазарған нәпсіні ғалымдар айтады, Аллаға иман келтірген, құлшылық қылған, ізгі амалдарда болған, әрдайым дұға қылған нәпсі бұл мутамаинна, орныққан нәпсі дейді. Міне, нәпсіні ғалымдар үшке бөлген. Үш түрлі нәпсі бар деп түсіндірген Құранның аяттары. Бірінші, жамандыққа бұрылады, әрдайым жамандыққа бұйырып тұрады сізді. Бұған дәлел келтірген. Екіншісі, сөгіс, сыншыл болып тұрады, әрдайым өзін өзін жазғырып тұратын нәпсі дейді. Үшіншісі, бұл орныққан, жамандыққа да бұйырмайды, және оған сыншылда жасамайды, бұл сол ізгі амалда болатын деп ғалымдар түсіндірген. Осы бізге берген Аллаһ Тағаланың бір адам баласына берген нәрсесі. Ғалым Журжани рахимахулла бұл жүректің нұрымен нұрланып орныққан нәпсі дейді. Бұл жүректің нұрымен нұрланып кемелденген жамандықтардан таза болған, әрдайым жақсылықтарға шақырып тұратын нәпсіні орныққан нәпсі дейді.
Мешиттен табылады, жамааттың ортасынан табылады, құлшылықтан табылады, игі істерден табылады. Әрдайым нәпсі соған тәрбиеленіп қойған. Міне, бұл нәпсі орныққан нәпсі деген. Осы нәпсі Аллах Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімінде осы нәпсі турасында айтты және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның осы нәпсіге қатысты хадистері бар тәрбиелеген. Ғалымдарымыз сіздермен біздерге нәпсінің қалай тәрбиелеу керек екендігін бізге түсіндіріп берген. Бөліп-бөліп түсіндірген. Арнайы тақырып қойып, біріншісі мына нәпсіні тәрбиелеу үшін адам баласы ықласта болу керек екен. Құлшылықтарда ықласта болу керек. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімінде былай деп бұйырады. Астаузубилла былай деп айтады. Арасында намаз адамды арсыздықтан және жамандықтан қияды дейді. Біз оқып отқан намаз арсыздықтан, жамандықтан қияды дейді. Алла субхана тағала айтып отыр. Кім намаз оқып отқан болса, мені еске алып отқан болса, бұл намаз сені жамандықтан, арсыздықтан қияды дейді. Енді ғалымдарымыз айтады, кімде-кім намаз оқып жүріп, намаз оның жамандықтан, арсыздықтан қимайтын болса, оның намазында хошиғин, ықылас жоқ дейді. Әлі. Оның намазында ықылас жоқ дейді. Ықылас болатын болса, Алладан қорқу керек болатын болса, Алла субхана тағала мүминдер сипаттайды ғой. Олар намазда тұрғанда қорқып тұрады дейді намазда. Алланың аяттарын естігенде қорқады дейді олар. Алладан, Раббынан қорқады дейді. Сондай намазы оны арсыздықтан, жамандықтан қимай атқан болса, онда ол намазында ғалымдарымыз ықылас жоқ деген. Міне бірінші адам баласы дұрыстау керек болған нәрсе бұл ықылас екен. Және мына адам баласы осы нәпсіні қалай тәрбиелеу керек білесіздер ма? Алла субхана тағала зекетті ғалымдар айтады. Алла тағала зекетті парыз қылды. Парыз қылды зекет. Бірақ сол зекет қараңыз, сіздің ырызығыңызды арттырады. Бір жағынан нәпсіңізді тәрбиелейді. Сарандықтан, тәкаппарлықтан, қызғаншықтан нәпсісіз тәрбиелейді екен. Алланың разылығы үшін берсең зекет. Кейбір адамдардың нәпсіне зекет беруге де жарамсыз болады. Сондықтан бұл зекет Алла субхана тағала Тәубе сүресінде айтқандай, олардың мал дүниелерінен зекет садақа алды, сол арқылы олардың күнәлерін тазартты. Сен зекетінде берді, күнәлерінен тазар дейді. Мен зекетімді жаңа беріп жатқан мал мүлігімді арттырамын дейді Алла тағала. Міне сол зекет сізді сарандыққа, қызғаншықтан тәрбиелейді екен. Сіздің Алла разылығы үшін берген, сол үшін мына беріп жатқан зекетке адам бірінші ғалымдар айтқандай уәжіп болады. Не уәжіп болады? Ниет Алланың разылығы үшін беру деген. Сосын жаңағы Тәубе сүресінде келген 8 атаған 8 адамға береді зекетті. Бірақ ол зекетті екінің бірі бере алмай өткені оның нәпсі әрдайым жамандыққа, сарандыққа тәрбиелеп кетуі мүмкін. Сол үшін Алла субхана тағала біздерге ықыласымызды дұрыстауды айтқан. Екіншісі, нәпсі тәрбиелеген кезде әсте-әсте тәрбиеленеді. Ол нәпсі бірден бір ізгі амалға, құлшылыққа бейімденіп кетпейді нәпсі. Адам баласы намаз оқыған кезде бірден Аллаху акбар кірді болды, әуелі болып кетпейді. Ол бірден күнә жасамайтын болып кетпейді. Ол қаншама фирустары бар, қаншама жамандықтары бар, қаншама жинаған сондай бір ортада болған істері бар, оның барлығын айыру, оның бәрін жақсылыққа аудару оңай емес. Сол үшін бір ғалымнан сұраған екен, мен нәпсімді қалай тазартам деп. Сонда ғалым былай айтқан екен, бір ыдысты, суды ішінде жаңағы лай болған сондай бір су құйып алып кел деп айтқан екен. Алып келген екен ғалымға. Ғалым соны қойып, оның үстіне таза суды құйып берген екен. Анау төгіліп-төгіліп, жан-жағына төгіліп, ол ғалым жаңа суды құйып берген сайын, ол төгіле беріп, не болған? Таптаза болған іші. Таптаза суға айналған. Міне сол сияқты дейді. Адам баласы жүрегі, мына бойында қаны нәпсісі жамандыққа толып қалса, бұл мешітке келіп, мына намаздарға келіп, жамағат намазына жақсылыққа шақырып жатқан кезде, жамандықтан қайтаратын кезде, мына уағыздар, насихаттарға келіп, сен не жақсылыққа нәпсіні тәрбиелеу керексің дейді. Сол кезде нәпсі тәрбиеленеді дейді. Ол жерде үйде бір намаз оқып кетіп қалды, бұл жоқ болып кетті деген сөз емес. Мешітте 5 уақыт намазда келе сал деген сөз емес. Сіз нәпсіңізді тәрбиелеу үшін ортаңызды өзгерту керексіз.
деп ғалым осындай бір мысалмен келтірген екен. Жаңағы суды тазартқан сикілді адам баласы өзінің нәпсісін тазарттыру керек екен. Ол үшін осы мешіттің жамағатында ортасын осы өзіне құлшылық қылатын, Алланы еске алатын адамдардың арасын жинау керек екен. Үшіншісі бізге адамдармен бізге ортамен бірге болу. Нәпсісін тәрбиелеу үшін адам баласы бізге жақсылыққа шақыратын мешітке жүріңіз. Бүгін кешке ұстаздың уағызы болады екен. Бүгін мында барып қайтайық. Мына Алланың үйінде бір жәрдем болып жатыр екен деп жақсылыққа шақырған достармен бірге бол дейді Алла. Бұған қатысты Алла Тағала пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға мына бір аят түсіреді. Таңертең және кешке Раббыларыңа оның разылығын ғана қалап, дидарын іздеп, жалбарынып, дұға етіп, бірге өзінде барынша сабырлық қыл дейді. Солармен бірге сондай жандармен, ізгілермен, Алладан жардым, жалбарынып, дұға қылатындармен бірге болып сабырлық етті пайғамбарға. Және аяттың жалғасында дүние тіршіліктің сәнімен Алла субханаһу тағала зинатул хаятид дунья, дүниенің сәнімен, зинеттерімен алданып қалма, көзіңе көргенге еріп кетпе дейді. Мына дүние алдай береді. Қызықтарымен алдай береді. Және аяттың жалғасында сондай-ақ жүрегін бізді еске алумен бізді еске алудан қапірсіз болған, ғайыпта болған, Алланы еске алудан жүрегі ғайыпта болған нәпсінің әуейіне ерме дейді. Олардың әуейіне ерме дейді. Олардың шақырған жамандықтарына ерме дейді. Және аяттың жалғасында бүкіл ісі шектен шыққандар Алла субханалла тағала оған бармаңдар дейді. Олармен бірге болмаңдар деп Алла тағала қатты ескерткен екен. Мәшһүр Жүсіп атамыз айтқандай, ат пен есек бір қорада болса, мінездері бірдей болады деген екен. Міне сондықтан сіздің нәпсіңіз тәрбиелеу үшін сіздің ортаңызды өзгерту керексіз. Әрдайым мешіттен табылатын жамағатта жинау керексіз, жамағаттың ортасында болу керексіз. Сол кезде сіздің нәпсіңіз не жамандықтан тиіліп, жақсылыққа, ізгі амалдарға қарай бұрылады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям адам өзінің досының дінінде сондықтан кіммен дос болып жүргеніне қарасын дейді. Адам өзінің досының дінінде дейді. Сондықтан адам баласы өзінің жүріватқан жүрісін қарау керек. Кіммен жүрмін? Тура жолда жүрмін ба? Адасып жүрген жоқпын ба? Адасып жүрген достармен жүрген жоқпын ба деп адам баласы нәпсісін тәрбиелеу керек. Өткен кейбір адамдар білет дұрыс емес жолда екен, бірақ достары сондай жолда болғандықтан нәпсісі жібермейді екен. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып отыр. Өздеріңе кіммен дос болып жүргендеріңе қарап алыңдар дейді. Өткен досыңның дінінде боласың дейді. Сондықтан біздер нәпсімізді жақсылыққа, Алланы тануға, ақиретімізге тәрбиелеуіміз үшін біздің досымызды, айналамыздың кіммен жүріп жатыр, немен жүріп жатыр, қай жолмен жүріп жатыр деген сияқты ойланып, сол ізгі жолды қарау керек екенбіз. Және де Алла тағала бізді әрқашан бақылап тұрғандығын, көріп тұрғандығын адам баласы білу керек деген. Адам баласы Алла тағала әрдайым бізді бақылап тұр, көріп тұр деген сында болу керек деген қауымдар. Мысалы, біздер әрдайым жүрген кезде Алла тағаланың бақылап тұрғандығын біздер білу керек екенбіз. Біздің нәпсіміздің тәрбиеміздің бірі Алла тағала біздің амалдарымызды әрдайым көріп тұр деген сипатта болу керек екенбіз. Өйткені Алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Жәбірейіл алейхиссалам адамның кейіпінде келіп маған ихсаннан хабар бер дейді. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ихсаннан хабар береді. Сен Алла тағала көріп тұрғандай құлшылық қыл дейді. Алла тағала сен көрмесең де Алла тағала сені көріп тұр деген сипатта бол дейді. Мәлік ибн Динар деген сахаба болады радиаллаху анху. Бір күні Омар ибн Хаттаб радиаллаху анхумен бірге сапарға шықтық дейді. Сол кезде таудан бір қойшы түсіп келе жатыр екен. Сол қойшыға жолықтық дейді. Сол кезде Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху қойшыны сынамақшы болды дейді. Сен маған қойынды сатшыш деп айтты дейді. Сонда жаңағы қойшы айтты дейді риуаятта.
Bunun men tek qana baxşısımın, qoy baxşımın. Bunun iyesi var. Menim jan bas eken bar dep aytqan eken. Sol kezde ege surap atqan bolsa, qasqır jeyip qoyıp ayta sal deyip. Mınan satı jiberdi maga. Eger senin surap atsa bir qoyın qayda dep. Onda qasqır jeyip qoyıp ayta sal deyip. Sol kezde janağı qoyşı bulayda jawap bergen. Allah Tağalanın körüp turğan qayda jiberimiz. Allah Tağala bizni körüp tur, baqılap tur. Onu biz qayda jiberimiz dep aytqan eken. Sol kezde Omar ibn Hattab radıyallahu anhu qatty jılağan eken. Sodan keyin sol quldun iyesine barıp quldu satıp alıp bulay dep aytqan eken. Senin satıp alğanım, seni azat etkenim osı sen Allah Tağala körüp tur degen sifatın seni Allah qalasa jannatqa kirgizet dep ümittenem deydi. Osıdan qaytpasan. Mine Allah Tağala körüp tur dep qulşulukta bol degen söz tek namazdan aytılmagan bul. Her daim Allah Tağala körüp turgandai bul. Sen bir yerde nafaqa tawıp atqan bolsan, basekin ketip qalıp dep uyqtap qalmaq kereksin. Sen Allah Tağala rızığında adaldan tawıp atılma, sonu körüp tur sen Allah Tağala. Her daim Allah Tağalanın körüp turganın sonday bir jürekke, nafsige ornuqturu kerek eken. Bul nafsinin bir tärbiyesi eken. Jäne de mına bizdin tawıp atqan rızığımız, qolumuzga kelip atqan baylığımızdın barlığın Allah Tağalanın bizge bergen niğmet ekenin bilu kerek ekenbiz. Nafsimiz solay tärbiyelei kerek ekenbiz. Eger birewler bul niğmet özümün qolumen, özümün bilimimen geldi dep janağı nafsige eretin bolsa, bul sol nafsinin tärbiyesi bolup keledi eken. Bul awır künäge alıp barat. Buğan qatısty Musa paygamber zamanında ömür sürgen Karun degen adam bolat. Buğan Allah Tağala ayat sürät. Karun bulay etti deyip paygamber aydı. Bu kissa Karun şın mende bol mağan mendege bilimge berildi deyip bol baylık. Bol mağan menin bilimme berilgen baylık deyip bilimine senip tur deyip. Negesinde Allah'ın budan burun, senden burun, budan da küştü top nesillerge de bergen bol dünyene deyip adamlarga. Deyip onu sol Karun bilmeyme deyip Musa aleyhisselamga кезинде Карунга эсерткен экен. Жана да Карун өзүнүн байлыгын Алланы берген нигмети деп нафсын тарбиялемеген, эстеген, мен онун билимиме жеттим, колуме жеттим деген сыякты сөздөрдү айткан экен. Сондуктан адам баласы берип аткан ырзыгы онун билимимен эмес, Алланын мээримен алып аткан билүү керек. Эгер ал өзүнүн билимине алып күнөлөр кайда? Аллах Таала мээринде болгондугунан алып атыр бул. Biz berip atqan niğmetlerimizden yet Allah'ın aldında suralamız. Bizge bergen dünyamızdan, üyimizden, maşinamızdan, bala şağamızdan Allah'ın aldında suralamız. Bu Allah'ın niğmeti. Dep, mən nəfsini tərbiyələu kerek eken. Eger kimdekim bol tek özimin qolumun jettim, özimin bilimimen jettim dese, onun nəfsi jamandıqqa ketip qaldı. Jamandıqqa buyurğan nəfsi bolup ketedi. Jäne de adam balası özinin qatelerin Adam balası özünün qatelin izdigenden burun özgenin qatelin izdigenden burun özünün qatelin qarau kerek, körüw kerek. Adam balası nafsisi her daim birewdin andıp turuwga, qatelin izdip turuwga dayın turadı eken nafsi. Sol üçin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu jetkizgen hadiste paygamberimiz sallallahu alayhi wasallam aytat: "Birewdin kemşiligin izdigen kelse, özünün kemşiligine qarap al." Birewdin kemşiligin izdegin kelse, aldımen özünün kemşiligin esiñ al deyip. Mende bar ma sol kemşilik? Hasan Basri rahimahullah aytat. Birewdin kemşiligin aytkın kelse, birinchi özünün kemşiligine qarap al deyip. Birewdin kemşiligin esketkın kelse, mınandai kemşiligin bar deyip esketkın kelse, aldımen özünün kemşiligine qarap al deyip. Hasan Basri rahimahullah aytat. Sonduktan adam balası özgenin kemşiligin izdeuge emes, aldımen özünün kemşiligine qarap alu kerek eken. Jäne bul bizdin näpsimiz jasagan künälärdi janından tastamau kerek ekenbiz. Är daim tövbe etip, istiğfar kılıp, sol künämizden ökünip jüru kerek ekenbiz. Bul buğan qatısty paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana müminder deyip, paygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, mümin özünün künäsin tau sekilde köret deyip. Үлкен тау секелді көреді, ол маған құлап қалатындай дейді. Мүминдер сондай болады күнәсінде, кішкентай күнәсінің өзінде. Ал мүшриктер, екі жүзділер дейді, мұнафиктер дейді. Олар
күнәні шымын қорып кететіндей, мұрына қонып кететіндей көреді дейді. Ұшып кететіндей, қонатта ұшып кететіндей, кішкентай көреді дейді. Және олар сол секілді болады дейді. Сондықтан біздер күнәмізді мүминдер пайғамбар саласын қалай сипаттап отыр? Олар кішкентай күнәсін үлкен деп айтқанда, сол таудай көреді дейді олар. Сол тау өзінің құлақ кететіндей көреді дейді. А мұнафиктер болса, олар шыбын қонғандай, кішкентай ғой, ештеңе етпейді деген сияқты болады дейді мұнафиктер. Сондықтан күнәдан жеркенетін адам ғибадатқа ләззатты болған шынайы мұсылман болады дейді. Күнәсіне жеркенген мұсылман, ғибадатына ләззаттанған мұсылман шынайы мұсылман болады деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ескерткен екен. Нәпсісін дұшпан көруі. Бұған қатысты Ибн Хаджар Асқалани рахимахуллаһ айтады: кімде-кім өзінің нәпсісін асқан дұшпан бар деп ойласа, ол өзінің нәпсісін әлі дұрыс таныған жоқ дейді. Өзінің нәпсінің асқан бір дұшпан бар деп ойласа, ол өзінің нәпсісін әлі тәрбиелеген жоқ. Әлі аз түсінеді өзінің тәрбиесін, нәпсісін. Яғни имам Шафи рахимахуллаһ айтады: өзің нәпсіңді пайдалы істерге шұғылданбасаң, онда нәпсі сені пайдасыз істерге шұғылдандырып жібереді дейді. Біздер әрдайым нәпсіні жақсылыққа тәрбиелеу керекпіз. Жақсылыққа бейімдету керекпіз. Біз жамандыққа кете беретін болсақ, нәпсіміз сонымен тәрбиеленіп кете береді. Бірақ біз үшін, ақиретіміз үшін бұл не? Қайырсыз болады екен. Алла Құранда айтқандай, оларға нәпсіге қабілет бердім, жараттым сендерге, бірақ қабілет бердім. Қандай қабілет? Жақсылыққа, тақуалыққа бейімделетін нәпсі бердім дейді. Яғни оған серт беріп жатыр. Сондықтан біз нәпсімізді әрдайым жақсылыққа тәрбиелеу керекпіз. Бұл нәпсі мен соғысы өте ауыр. Бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Тәбут жорығында келе жатқан кезде сахабаларына айтады: біз кіші жихадтан ауыр жихадқа кетіп барады дейді. Сонда сахабалар: я Расулалла саллаллаху алейхи ва саллям, біз деген қаншама әскерімізден айырып қалдық, бала шағамыздан айырып қалдық, мынадан артық қандай үлкен соғыс бар дейді. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям: нәпсімен күресу бұдан да ауыр дейді. Міне, діннің бәрі тәмамданды, ислам дінін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жеткізді. Алла Құран айтты ғой: мен дінімді тәмамдадым, ислам дінін толық жеткіздім дейді. Міне, енді бізді немен күресу керекпіз? Нәпсімен күресу керекпіз. Болды, ешкім соғыспайды дін үшін. Болды, соғысып болды, дінді жеткізді. Енді біз өзіміз нәпсімізді мына Құранда сипаттаған мұсылмандардың, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сипаттаған мұсылмандардың қатарында болу керекпіз, ізгілердің қатарына болу керекпіз. Ол үшін біз нәпсімізді әрдайым жақсылыққа, мына мешітке, жамағатқа, уағыздарға тәрбиелеп отыру керек екенбіз. Білімге, имам Бұхари рахимахуллаһ айтқандай, амал қылудан алдын білім алыңдар дейді, білімсіз амал қылмаңдар дейді. Сондықтан біз нәпсімізді тәрбиелеу үшін осындай біліммен амал қылу керекпіз. Ғалымдар не деп жатыр? Нәпсіні үшке бөліп жатыр. Бірінші нәпсі орныққан нәпсі дейді, екінші жамандыққа бұйырған нәпсі, үшінші шыншыл нәпсі дейді. Әрдайым өзін сөгеді дейді ол нәпсі. Жамандыққа өз өзін сөгіп отырады. Неге мен бұлай жасап қойдым, мен неге бұлай жасамаймын деп өз өзін сөгіп отыратын нәпсі дейді. Міне, үш түрге бөлген. Осының ішіндегі біздер осы орныққан нәпсі, таза нәпсіге баруымыз үшін онда біз әрдайым осыған амал қылу керек екенбіз. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нәпсіге қарсы дұға үйреткен екен. Нәпсіге қарсы дұға бар. Осы нәпсіміздің жамандығынан, сыбырлауынан, нәпсіміздің азғыруынан, еріп кетуінен Алладан пана сұрау жайында дұғасы бар. Бұны пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бір кісіге айтады екен, үйретеді екен, былай деп айтқан екен: уа Аллахым, мен сенен жай тапқан, орныққан нәпсі, сенімен кездескенде иман келтірген нәпсі, сенің тағдырыңа разы болған, сенің бергеніне қанағат болған нәпсіні сұраймын деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтуды үйреткен екен. Міне, осылай айт деп Алладан жәрдем сұрап арқылы нәпсіні тәрбиелейді. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның тәрбиесі екен. Аллах тағала
bizlerden osı жақсылыққа бейімділетін нәпсімізді тәрбиелейтін үмметтерден қылсын. Осы Құранда Аллах Тағала нәпсіні не үшін жаратқандығын айтып отыр. Бұны ғалымдар түсіндіріп отыр. Және Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям да айтып отыр хадистерінде, риуаяттарында. Сіздер мен біздерге ескертіп отыр. Жамандыққа сыбырлайтын нәпсілер болады. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде сендердің асырған, сыбырлаған нәпсінің сөздерін де естеймін. Bizde nefsi her daim ne jamandıkka azarıp durar deken. Sonuktan bizler buna ihsan, Allah Ta'ala bizi körüp dur deken sifatta olumuz gerek. Allah Ta'ala Kur'an'a hadiske barşamız amal etumuz nasip etsin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.